Qanday registrator bor? Ha? Yo'q, ko'rsatmi o'sha? Ne qanday registrator deb aytib o'tir. Qaysi ana nima? Planshet pa? Soyana qo'lmizmi buni? А, мына радар я? Встреча стартана. Встречный мембар? Не, не, не шурот машина. Что, не бен? Хорлгон шурот, не шурот. Не шурот. А что ты такой агрессивный? Ау. А? Что ты такой агрессивный? Не шурот, с скмос. Гражданин Республики Казахстан. Вы что такой агрессивный? А? Не шурот, жүгіріп кеп, сұрамайсың мені, мені сұрамайсың. Не мені сұрау, а что, міндеттің ба не? Мен ішіне кірдің ба не? Честь первая. Пустой меня же. Ағасы алдына отырды. Кімнің ағасы? Алдына отырды деді. Ә, нама, зарлен. Не ма, водитель. Е. Алдына отыра салды ма? Е. Бұл водитель мына машиндікі. Сөйтті да ана полицейский барды да отырып алды. Сразу барды. Түсіндің бе? Жауап берем, заң талабы. А, ана ақ машина артына қойып кетті. Сіз артына келдіңіз бе? Ахап ханды дәлел бар, не бар? Қандай регистратор бар? Жоқ, көрсетіңіз ше. Не, қандай регистратор деп айтып отыр? Қайсы, ана не ма? Планшет па? Сояны қолыңызда ма? А, мынау радар я? Встреча стартана. Встречный мембар? Не, не, не шурот машина. Хорлгон шурот, не шурот. А что ты такой агрессивный? Ау. А? Что ты такой агрессивный? Не шурот, с скмос. Гражданин Республики Казахстан. Вы что такой агрессивный? А? Не шурот, жүгіріп кеп, сұрамайсың мені, мені сұрамайсың. Не мені сұрау, а что, міндеттің ба не? Мен ішіне кірдің ба не? Жеке өмірден сұраватқан жоқпыз ғой. Бұл специально провокация жасады. Айқайламаңыз, неге айқайлайсыз маған? Не повышайте голос. Он же повышает, уважаемый. Да жақсылап түсірмеңіз. Я с вами спокойно разговариваю. Ассалам алейкум. Я с вами спокойно. Ассалам алейкум. Жол-патру полициясы аға лейтенант Амиров. Менің есімім Алмас. Успокойтесь, успокойтесь. Давайте отойдем от дороги. Все хорошо. Чего вы такой агрессивный? Жоқ, мен агрессивный емеспін. Бұл жерде мына кісі ғой деп айқайлап. Голос. Снизьте. Голос, снизьте, пожалуйста. Хорошо. Все хорошо. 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 Успокойтесь. Все хорошо. Ассаламу алейкум. Асеке, қандай сіздер? Амансыздар ма? Жақсы аман есен. Мына кісі. Мен үйінде балаңды сендіресің. Жоқ, ашыландым ғой. Сен жас болдың. Сендіреме деймін. Мишенесін дәлелдеді ма? Жоқ, белдей айтып тұрмын. Қылмыстық бұзушылық кодексінің 244-ші бабын түсіндірдіңіз ба? Бәрін түсірдім, Асеке. Бір көршім болады. Асеке, бәрін түсіндірдім. Бәр заң талап пен. Это было,
Assalamu alaikum. Kimin kapıyı açtı? Ne çıkıp kim bomboyu koydu? Oğlum şaşırdın mı? Ay şaşırdım ne istiyor bu? İnspektör hizmet kadı kodu. Sen adet kodeksin bilmiyordun lan eşim. Господин, кто позвонил? Старший лейтенант. Ага, лейтенант. Да, Свена, покажи, давайте сюда отойдем от дороги. Что, трамвай что ли? От дороги, давайте отойдем. Куда ты вдруг сейчас кто-нибудь сбьет вас. Сирене ваше. Потом скажете, что мы виноваты. Сирене ваше, служебное. Нормально разговариваешь, спокойно. Bakar adam kötü toktaç. Еще раз говорю, голос тембр спад. Спокойно можно разговаривать? Можно спокойно разговаривать? Ниже, просто буксу айхараспекты, да? Смотрите, согласно этике, да, органов внутренних дел, да, про сотрудников полиции. Я хочу на русском с вами разговаривать. Что? Я хочу на русском разговаривать, хорошо? Вы меня не, вы же не упрекаете меня, да? Нет, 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 нет. По языковым, да, барьерам, да? Вот я вам еще раз говорю, у вас есть закон об органах внутренних дел. Там есть этика, правильно? Вот в этике, например, даже если вас кто-то провоцирует, на скандал, на ругань, на драку. Вы должны соблюдать спокойствие. Спокойствие. Вы сейчас даже со мной разговариваете с повышенным голосом. Эмоцию немножко сбавьте, пожалуйста. Вы просто эмоционально сейчас сильно возбуждены, понимаете? Нет, нет, нет. Он не деген. Не болады. Не огласен. Не огласен. Oğlum şaşırt etme sen. Bana aykırılamanız değil mi? Bu специально провокация сейчас. Я бил. Айхалемак, не говоришь с мамой. Не повышайте голос. Он же повышает, уважаемый. Да жақсылып тұрмаңыз. Я с вами спокойно разговариваю. Ассаламу алейкум. Я с вами спокойно. Жолпатур. Ассаламу алейкум. Жолпатур полиция, аға лейтенант Амиров. Менің есімім Алмас. Успокойтесь, успокойтесь. Давайте отойдем от дороги. Все хорошо. Что вы такой агрессивный? Жоқ, мен агрессивный емеспін. Бұл жерде мына кісі ғой деп айқалап. Голос. Снизьте. Голос снизьте, пожалуйста. Хорошо. Все хорошо. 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 Успокойтесь. Все хорошо. Ассаламу алейкум. Вы же все же проходите аттестацию же, правильно? Мен сізге оны көрсеттім бір, мен сізге екі рет көрсеттім ара. Сізге көрсеттім. Жоқ, сертификат мен метрология бар. Бәрін сізге метрология жоқ еді сол кезде. Сізге жоқ еді метрология. Мен білемін ғой. Метрология жоқ. Шығармады. Метрология жоқ. Қараңыз. Енді мына көлік құралын техасына тұрған. Тех байқау бар, я? Егер тех байқау болмаса, бұл көлік құралын басқаруға тыйым салады. Білесіз, я? Например, қазір бір есігі ашылып жабылмайды, немесе фар жанбайды. Бағанадан бері есігі ашылып жабылмаса, ремен дұрыс істемесе, например, сізге техосмотрдан өткермейді, я? Тех байқауда келсесе, я? Тура сол сияқты құрылғының техосмотр болады. Ол метрология деп аталады, потому что қолда ұстап жүретін құрылғы да ол. Ол екі айға беріледі. Түсіндіңіз ба? Ана да түсіндірдім ғой соны. Екі айға беріледі. Алеке, алып алыңыздар осыны. Енді тыңдаңыз, оны білеміз, айтып жатырмыз. Жоқ, метрология бізде жоқ. Мен аяқтап алайыншы, өтініш. Метрология жоқ болса, онымен хаттама толтыруға тыйым салынады. Потому что ол мүмкін ол дұрыс істемейтін шығар. Мүмкін деп жатырмын. Мен сізге 100% дұрыс істемейді деп жатқан жоқпын. Мүмкін дұрыс істейді. Бірақ соны анықтайтын құрылғы беру керек сіздердің құрама басшылар. Сіздер дұрыс түсініп тұрмын. Табельдік қару береді, шапка береді. Ол дұрыс па, дұрыс емес па? Потому что басшылар тарапынан берілді ғой. Сіз оны қолдануға міндеттісіз да, түсіндіңіз ба? Тура сол сияқты сіз талап етсеңізші. Сіз халықтың адамысыз ғой. Халықтың, тыңдаңыз, мен айтып алайыншы. Халықтың арасына шықтыңыз ғой. Дұрыс па? Әрбір қазаққа біздің жанымыз ашымаса, кешегі өздігіңнен ештеңе айтып жатқан жоқпын сізге, түсіндіңіз ба? Құлағына үндеуіне
Kulağa satın vakit geldi dey. Bir minut kuruşu. Kine söylesin. Sizdiniz mi? Ben Ahmet Can'ın pil sözünü aytıvattım. Ben sizlerge prezidentin sözünü aytıvattım. Her türlü zandardı oylap, labirint tavıp oylap amandar dey atırttı. Sizdiniz mi Aleke? Soşun aytıvattım. Karanız. Her bir halk hukulu dedi özünün nalok tölep atırgan narsiler. Özdeniniz aytı. Kişe kün kişege. Şimdi. 4. Mausumdan giyin. Sizdiniz mi? Bir körekşi. Tağı bir köreş, eğer sizge zapatlı olmasa. Men sizge, yok, asege, duras, metrologi yok. Ya, metrologi yok. Başka kampanya men geldim. Sertifikat bar. Plombasın körsettim. Bär zaңды. Көрдіңіз бе, метрологи жок. У нас так работает, Арике. Тот, міне, қазір Қордайдағы көрдіңіз. Тоже так работает. Біздің жол, айтудың бізде метрологи жок, берілген жок. Оны бір техпаспорт, техпаспорт бар мана көлікте. Бір көрсем бола ма? Копиясын береді ғой сіздерге. Копиясын бір көрейінші. Жоқ, жоқ, техасы бұл емес, техпаспорт. Көрсетіп алмаймын, асеке. Көріп тұрған тіркелу куәлігі. Бізге өзіміздің, иә, өзіміздің басшы құрам келеді, беріп сұрайды, сол кезде көрсетеді. Шақырдыңыз ба? Онда басшы құрам шақырдыңыз. Асеке, мен соны көргісі келіп тұр деп. Соны көргісі келіп тұр деп шақырыңызшы басшы құрам. Мен көргім келіп тұр, потому что мен халыққа көрсетіп жатырмын осыны. Міне біздің заңдылық осындай заңмен істеп жатыр деп. Енді сенге қазір ақсап қалатын болса, не көрсетемін мен халыққа? Халық айтады, асекең тек жамандап отыр. Мен сендерді жамандамаймын. Күндізгі күні фонарик жағып жүріп, жақсы жақтарын таппай жүр. Давай басшыны шақырыңыз. Егер сіз ол нәрсені көрсетуге жауап бере алмайтын болсаңыз, жүздеңіз қайда? Жауап бере алмайтын болсаңыз, видео жүр. Жамыз айтпай біз асеке. Ойла тұршы, Аллах үшін. Сені алып келтіріп отырмын ғой мен. Кішкене провоцировать етпеш, мен саған жақсы нәрселер айтып жатырмын. Видеоға түсіріп тұра бер мынауына. Асеке, рұқсат етпесе түсіре бер. Рұқсат етпейді сендерге түсіруге. Түсіруге рұқсат етпесе, шағымданам сотқа жазам. Тоқтап отыр. Асеке, ренжімеңіз, сіз боқтамаңыз. Сабырға келіңіз. Қараңыз, Алеке, бір сөз қайтадан айта берме. 40 рет айтасың ба әлде? Жоқ. Болды, айта бермесең енді болды, ары қарай жалғастырасың. Эти слова были адресованы не вам. Понятно? Так что вашу честь и достоинство никто не оскорблял. Понятно? Понятно. Вы смотрите, понятно. Теперь вы сотрудники местной полиции, правильно? Ваша служба открытая? Открытая, да. Правильно? Правильно. Вот, соответственно, мы как общественники, мы хотим увидеть, как вы работаете. Мы увидели, что автомобиль, частный автомобиль остановился просто так. Давайте отойдем в сторону, а? Что, спокойно. Не үшін? Сол, жоқ, оның артық сұрақтың бәрін анаяқтан сұрайсыз. Не үшін жоқ екен? Мен сізге ешқандай мәлімет бермеймін. Сізге жүрден берді ма министрлік? Сөйлесе алмайсың ба? До конца ары сөйлеп отырған жоқсың. Кел, бөле бересің, бөле бересің. Сөйлес бар, ал. Мы почему остановились? Потому что вот частный автомобиль остановился. За вами. Вы его не останавливали, понимаете? Понимаете? Поэтому мы остановились. И теперь мы хотели узнать, причина остановки. Узнать. Причина. Как и почему? Понимаете? Возможно, здесь какие-то коррупционные риски есть. Коррупционные риски болса, өздерінің істейтін адамдар бар, коррупциямен жазасын. Мы совместно, мы всю информацию предоставляем. Есть такая категория людей, которые активные, которые борются с бюрократией, с коррупцией. Вот даже наш президент, да, наш президент, например, да, говорил о том, что он поддерживает общественность, те, которые борются с коррупцией. Понимаете? Жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Мы вот как общественники теперь хотим увидеть, как вы работаете, с каким оборудованием вы работаете, соответствует оно стандарту, либо нет. Керек болса барып сұраңыз, біздің өзіміздің жоғары болған барып сұраңыз. Нет, смотрите, у вас, если сізге қатты ол керек болса, біздің жоғары болып, біздің уақытымызды не себеп ұстап тұрсыз? У вас, к примеру, 100 машин, 100 аппаратов есть, правильно? Я же не могу все посмотреть, правильно? Я вот то, что вижу, вы дослушайте, пожалуйста. Я вам, пожалуйста, говорю. Я вам, пожалуйста, говорю. Я сейчас нахожусь здесь. Я хочу сейчас увидеть, с каким оборудованием вы работаете. Исправен он, либо нет, понимаете? Если он исправен, вам бояться нечего. Исправен, исправен. Нет, я вам говорю, вы документально мне покажите,
Вы говорите, нету, правильно? А как вы работаете тогда? А? Как вы работаете? Как вы работаете? Заң талабын, заң жүзінде. Заң талабын, заң жүзінде. Ну, у вас же по закону... По закону бәрі дұрыс. 778 статью тогда мне зачитайте. Сізге мен не үшін оқымын, не себеп? Вы знаете, либо не знаете. Блин, брат, мне сиз мен... Ну, я же у вас... Я же у вас информацию прошу. Сізге тағыдылы, менен сіз... Допрос алғыңыз келіп отыр ма? Не допрос это. Я хочу получить информацию от вас. Если хотите получить информацию, бізден жоғары органдарға барыңызда солардан алыңыз, хорошо? Вы при исполнении. Вы при исполнении. Құрметті оқырмандар, сіздерде де осындай ситуация бола ма? Например, бір заңды білмейсің де, заң қорғаушы қызметкерлерінен барып, сіздің юридический біліміңіз бар ғой, заңдылық біліміңіз бар ғой, мына бапты айтып беріңізші маған деп сұрасаң. Айтпай ма? Бастықтан сұра дейді, біріншіден. Екіншіден, сен менен допрос алып отсың ба дейді. Сонда білмеген заңымызды бар, құқық қорғау органынан сұрасақ, немесе прокуратурадан барып сұрасақ, допрос болып есептеледі ме? Қай жерде жазылған ол? Ондай анықтама жоқ қой заңдарымызда. Біз білмеген нәрсені сұраймыз. Допрос алып отсың ба дейді ма? Ай алла. Ну, қандай қызметкер не істеп жүр? Күнделікті істеп жүрген жұмысы ғой. Күнделікті істеп жүрген жұмысына қатысты заңды сұрап жатыр әрекең. Бірақ бұл допрос алып отсың ба? Менен допрос алатын болсаң, бастыққа бар деп айтып жатыр. Сонда олар халықтан, басқа жүргізушілерден, бізден, сізден бірдеңе сұраса заң аясында. Ол да допрос болып есептеле ме? Онда допростың өзінің шарттары бар, тәртіптері бар, қалай сұралатын. Сіздер дұрыс деп ойлайсыздар ма? Комментарий күтеміз. Есть такой закон о доступе информации. Если не знаете, так и скажите. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Құрметті қызметкер, менің есімім Балқыбаев Асхат болады. Балқыбаев Асхат? Иә, Аско-Аско қоғам белсендісі. Мынау Шымкент пен Тараздың абез жолы бар ғой, айналма жол. Балқыбаев Асхат, Таразда, а? Айналма. А? Қай шақырым? Мен білмеймін, шақырым мына жерде жазылып тұрған жоқ, қазір дәл қазір шақырым нұсқаның қасында тұрған жоқпын. Мен сізге былай анықтап бере аламын. Бір столбылар жанып тұр, светтер жанып тұр. Бір бұрылып Таразға кіріп кететін жер-ау деймін. Қазына полицейлерден сұрасам, бұлар да шындығын айтпайды. Потому что полицейлер, қазіргі полицейлер білмеймін, халыққа қарсы жұмыс істейтін сияқты. Кәдімгі Ахметжановтың айтқаны сияқты да. 0481 0481 мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгісі полиция көшенің бойында тұр. Мен келіп. 0481 08 регион. Радарының метрологиясы жоқ, көрсетіңіз десем, жоқ дейді. Жоқ болса қалай жұмыс істеп жатсыз, сіздердің істеп отырған жұмыстарыңыз заңсыз ғой десем, басшылар шақырыңыздар десек, басшыны шақырмайды. Мен осы жерге басшыларын шақырта аламын ба? Қазір онда мен сізге проверяющий жіберейін онда. Иә, проверяющий и УЗБ жіберіңізші, УЗБ. Провоцировать етіп жатыр бізді. Өтініш. Непонятно, как вот этим аппаратом, как они работают, если не прошел метрологию, калибровку не прошел этот аппарат. Қарапайым адам осында приборлардың құжаттарын талап етпейді да, нумерациясын, ана индивидуальный өзінің номерлары болады әр аппараттың. Осыған қатысты құжаттар болу керек. Сосын хаттаманың ішінде осының номерін осында прибормен административный правонарушениені выявлять еттік деп жазу керек инспекторлар. Олар ондайды жазбайды. Ол не үшін керек? Ертең сот болған кезінде
сот болгон кезинде осунун кужаттарын талап этет. Визуальный осмотр, какие проблемы? Я же дверь не открываю, в багажник не лезу же, в карманы вам не лезу. Арман Алпысов. Блескка жумыс тигенде жумыс тиген. Ваша работа. Мен жумыс тиген үчүн биринчи айтып алайын да фундамент. Жок, менге токтосом болду. Сиз артыңыздан келесиңер ошо. Жок, болдурсуңуз. Мен сизге дурус нерсе айтайын деп отурам. Улам да жакшы нерсе айтайын деп отурам. Бир сиз тыңдамай отурсуз го? Ана Аллага жынак болуп турсуз. Сиздин ана напарниңизге айтып, биздин себебибиз токтолгонун. Биз гражданский машина көрдүк, сиздин патрулдун артынан кеп токтоду. Сүйтү да сразу барды да пассажирскийге отурду. Не үчүн? Не үчүн? Айтсаңчы. Кужатын тартып алдыңыз ба? Не үчүн? Не үчүн энди? Айтсаңчы. Жаңды бир жумуш тийг асыга. Ну, айтасыз эми. Значит, сыбайластык какой-то был. Боламас эч. Сиз үйүндө аз карасаңчы. Кетен. Бул видеону ше адресовать этем. Неге? Мен де адам эмесмин ба? Бул кишилердин басымдары айтыпты, планшетте видеого түшүргөн деп. Себеби видео жодон берилмеген го. Сөзүн видеого түшүргөндөр деп планшетте. Азыр энди батарея күйүп калса эмне истейт? Каттама толтуратын кезинде батарея күйүп калат, мага да өлүп калат го. Бар го, не го? Пауэрбанк бар го. Мына батарейканы айтып тур, өлүп калат. Токтой эмес. Пауэрбанк. Зарядтыкты пауэрбанк менен тура бер. Сиз түшүнбөй турсуз. Ток өлүп калат, ал таусулат. Уақытсы мен таусылады, дұрыс па? Батарейканың өзін дейм, износ, износ. Ол зарядты болады ғой, зарядты. Сүлбе отсыз. Әлеке, оның ішінде батарейкасы бар ғой. Ол түсіре бергеннен іседі ғой телефон батарейкасы. Сіз жарады. Оны сізге 2 жылға берді да, сіз жарты жыл қолданасыз да видеоға түсіретін сол. Оған да басшы құрамдар кінәлі да, нақұрмет. Негізі осыны қолданудың бұйрығын білесіз ба? 2 жыл, 2 жыл білесіз ба бұйрығын? Бұйрығын білесіз ба? Бұйрығын білемін. Айтыңызшы. Мен жоғары органнан сұрап білемін, мен сізге жауап берсеңізші. Жоқ, білетін болсаңыз. Құрметті оқырмандар, көріп отырсыздар. Біз сұрасақ, бізден сен допрос сұрап тұрсың ба дейді. Сонда қалай ол допрос деген? Бізден мынандай әкімшілік бұзушылық талаптарын орындамадың, жол жүріс қағидасын бұздың деп айтады ғой. Сонда олар допрос алып отыр ма бізден? Бір заңды сұрасақ, допрос дей ма? Сіздің пікірлеріңіз өте маңызды бұл жерде. Қазақстан азаматымын ғой. Мен, например, налог төлеушімін. Қараңыз, Алеке, мен налог төлеушімін. Налогты правильный білімді полицияға төлеп отырмын ба? Білейін да, әлде бір білімсіздерге төлеп отырмын ба? Білейік та? Сол білім бізді білімді бізді қабылдаған өзіміздің жоғары комиссия бар, солар қабылдаған сол кісілер. Сол комиссиялардан алсаңыз болады, жарай ма? Біздің жоғары орындар ғой, бізге сұрақ қояды, солар жауап береді. Қай кезде мынау? Құрметті оқырмандар, біз айтып отырмыз да, бұл кісілердің білім деңгейін сұрайық. Білім деңгейін кімге біз айлық төлеп отырмыз, налогтарымыз қайда кетіп жатыр десек, білім алу мақсатында сұрақ қойсам бола ма? Сіз жол жүріс қағидасын білесіз ба? Мынандай пункттарын білесіз ба десем, бізде арнайы комиссия бар, басшы құрамдар тарапынан, содан барып сұраңыздар дейді. Енді сонда халық, әрбір полицияның артынан кім комиссия қабылдады, оның аты жөні кім, оған жаңағы хаттар жолдап, үйіне барып, үйінің алдына немесе жұмысына барып жүруге міндеттіміз ба? Сіздер қалай ойлайсыздар? Сонда бізден жүргізуші куәлік сұраса, жүргізуші куәлік сұраса да, мәселен, сен жүргізуші куәлігіңді бер, қай жерде оқып алдың білмеймін, бір аптасон берді ғой деп айтсақ бола ма? Или бар әкемнен сұра деп, мен әкем берген, оның МРП-сын әкем төлеген дегендей. Не деп ойлайсыздар? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды бұл жерде. Алеке, егер біз комиссияға барып талап ететін болса, жол патруль полиция қызметкерлері біз үшін қызмет істемей ма? Әрбір қызмет. Онда жауап беру үшін жүрсіздер ғой. Дұрыс па, халыққа етене қызмет атқарыңдар деді. Енді атқарсаңшы маған. Мен атқарамын. Асеке, мен атқарамын, бастықтың алдында жауап беремін ол сұрақтарға. Жарай ма? Мен өзімізге берілетін комиссия кіреміз. Заңды 3 жылда бір өтетін. Сол жерде жауап береміз. Білем, мен өзімдікін білем. Бірақ ол мен сізге жауап беруге міндетті емеспін. Түсіндіңіз ғой? Иә? Неге міндеттісіздер? Сіздер сонда тек хаттама толтыруға міндеттісіздер ма? Не үшін? Сол сұрақ. Хаттама толтыру үшін. Жоқ, жол қауіпсіздігін сақтауға. Сізге өтініш жасасам бола ма? Жоқ, кетеміз де не істейміз? Жоқ, өтініш сізге. Көмек беріңізші маған, өтініш. Маған бинт пен зеленка беріңізші, өтініш. Беріңізші. Не қыласыз қайырыңызға?
Көрсөтөйүн ба? Көрсөтүңүз. Мына жараларыма керек болуп отур. Каз зелёнкабыз бүтүп калды да. Кичкене арыраак туруңуз өтүнүч. Пожалуйста, берем. Сизге багажды түшүрөсүз азыр. Жок. Ары, жок, жок. Артын сүргө болмайт. Жок, берсеңчи. Не? Жумбак ичинде не бар бунун? Сончама жумбак болот. Менин каражатыма алынган нерсе го. Құрметті оқырмандар, асыл жандарым, сіздердің кездеріңізде де, сіздердің өмірлеріңізде де болды ма осындай мәселе? Например, багаж жасап тексереді. Сіздер жақындамай тұр деп айтсаңыздар қалай болады екен? Полицияның көлік құралы халықтың қаражатына алынған. Мемлекет тарапынан қаржы бөлінеді, халықтың жиналған ақшасынан алынады. Енді бізге жақындама дейді, біз оны тексерейік деп тұрған жоқпыз, потому что тексеруге құқымыз жоқ, я ол дұрыс айтып жатыр, тексере алмаймыз біз. Біз бар болған бір деңе қажет болды да бізге, соны алайық деп, қасында тұрма, жақындама дейді. Қалай ол, қалай түсінеміз, сонда заң, тек қана қарапайым халыққа жүре ма? Зеленка керек бар ма? Жо, бинт пен зеленка. Бинт пен зеленка? Я, бар ма? Жараны көрсеттім ғой мен сізге? Бізде бар бағана жер қойдық қой, жерді сатып қой. Бітті. Жолда келді, бітті қалды. Бізде де бітті қалды. Бітті қалды. Вот это поворот. Қызметші, бізге қызмет етуін атқарудан бас тартатын полицейлеріміздің сыйқы осы. Ахметжан келді. Андай болып отыр, андай жағдай, андай болып отыр. Дұрыс па сізге? Ол айтылып отыр. Бірінші очередь. 90-ы естімейді, не істейміз? Сіздер тәрбиелеген салынмай атырған нәрселер блогерлер сала ма? Е, соны айтпайсыздар ма? Сіздердің да министрлерің сіздерді тәрбиеге салынмай атырып, ақша алып жатырсыздар, қылмыс істеп жатыр, кеше өзі айтып жатыр ғой. Біздің ішіміз де бар дейді. Қылмыскерлер бар, арқасыпен жүретіндер бар, заңсыз жүретіндер бар деп жатыр, алдайтындар бар деп айтты ғой өзінің үндеуінде. Трассада қанша адам дұрыс қайтыс болып кетіп жатыр? Мен түсініп тұрмын, дұрыс. Сондан кішкене халыққа бетіп айтсаңыздар сол себепті осы мен түсірсін деп бердім. Именно кім айтты түсірсін деп? Инспектор. Инспектор. Жоғарғы уәкілетті орган ғой. Жамбыл облысының. Иә, Жамбыл облысы. Бастықтарыңыз айтты яғни бас шығырам. Иә, бас шығырам. Енді бас шығырам білмей ма? Бері тұрыңыз, мен Мешітбек. Бері тұрыңыз. Иә, иә, иә. Бас шығырам білмей ма сонда заңда? Сіздердің бас шығырамдарыңыз яғни заңнан тыс әрекет жасай береді, иә? Себебі, бұл айтып отқан себебім Ішкі істер министрлігінің бұйрығы бар. Барша Қазақстанға арналған да, Қазақстан қызметкерлеріне. Түсінесіз бе? Содан келеді. Тыңдаңызшы. Қазір бір мен тыңдамаңызшы, сосын айтасыз, мен сізге. Арналған бар екен, бар болса, біздің айтып отырмыз ғой, біздің үстімізден барып өтінім арыз жазып кетіңіздер. Неге жоқ? Жоқ, сіз айтасыз ғой, бар. Бастық айтты деп отырсыз ғой. Иә, айтқан, не солай бергенін айтып отырмын. Бізде жоқ, бізде жоқ, берілген жоқ. Берілмеген жоқ, берілмегенін айтып отырмыз. Берілмегенді мен қайтып айтамын. Сіздің кінәңіз жоқ. Қараңыз, сіздің бастығыңыз кінәлі. Себебі кінәлі деп ол ешкім кінәлі кінәлімін біз мен шеше алмаймын ғой. Кінәлі кім кінәлі екенін ол белгісіз. Сіз айтып отырсыз ғой. Өзіңіз айтып отырсыз ғой. Бастық түсірді, бастық түсірді, түсіріп отырмын. Жоқ, мен сізге тағы айтайын. Бізге видео жетон берілмегеннен кейін осы берілгеніңіз мына планшетпен түсірсін деп түсіріп отырмыз. Дұрыс қой, енді қарасаңызшы. Енді өзіңіз дәлелдемеңіз да? Иә, енді қараңыз. Енді құрметті оқырмандар, бізде видео жетон жоқ деп айтатын полицейлер бар. Кейбір полицейлер бар, бейнежетон жоқ, сынып қалды, батарея өліп қалды, өшіп қалды деп. Иә? Әрбір өшкені, аккумулятор өліп қалғаны, батареясы өліп қалғаны, немесе сынып қалғаны жайлы борттық журналдары болу керек ол экипаждың. Сол борттық журналға жазу керек, не себептен сынды, не себептен түсірмей жатыр. Және оны басшы құрамдарға хабар беру керек. Басшы құрамдар жауапты мамандарды жіберіп, оған көз жеткізу керек. Не себептен сынғанын, не себептен істемей жатырғанын жою керек сол мәселелерді. Істетіп беру керек яғни. Ал енді рұқсатсыз бізді түсірмеуге келетін болсақ, 971-ші приказда жазылған 21-ші бөлігінде. Иә? Міндетті түрде ескерту болу керек, көлік құралының ішінде үшеуі болу керек, сыртын тағы біреу түсіп тұру керек, бәрінің ескерту жазулары болу керек, бейнебақылау түсіріліп жатыр деген мәселе, иә, ескертеміз деген. А енді планшетпен түсіріп жатыр бұл жерде, планшетпен түсіріп жатыр. Планшетке кім рұқсат берді десек, бастығы дейді. Бастығы рұқсат бермегенін анықтады, ол жайлы бізде видео бар, қазір салатын боламыз. Бастығы рұқсат беріп, сонда министрлердің бұйрығы жүрмей қалып, тек қана Тараз қаласында немесе Жамбыл облысында тек бастықтарының жұмыстары, сөздері, бұйрықтары жүре ме? Сіздердің ойларыңызша қалай? Мен білмеймін, мен басым істемей жатыр, уже басым жетпей жатыр.
971-ші приказға, яғни бұйрыққа қызмет атқармайды, бұйрыққа сәйкес қызмет атқармайды, жұмыстарын атқармайды. Бастықтары да нарушение жасайды, енді бастықтарынан сұрасақ, бастықтар айтады, мен айтпадым дейді. Кім айтты? Өздері айтады, бірдеңе сұрасақ, бастықтан барып сұраңыз дейді. Бастығынан барып сұрадық. Ол да Серғазы деген бастығынан барып сұрадық, иә? Батальондардың бағанағы командирі, старшы. Содан барып сұрағанда мен рұқсат бермегенмін деді. Қалалық батальонның старшы командирі ол Руслан. Русланнан сұрадық, ол да рұқсат бермедім дейді. Кім сонда рұқсат беріп жатыр бұларға? Өздігінен істеп жатыр ма? Егер министрдің бұйрығына бағынбайтын болса, демек ол халықты қорғайын деп жүрген полиция емес шығар. Біз білмейміз оны. Сіздер не деп ойлайсыздар? Сіздің пікірлеріңіз өте маңызды бұл видеоларға. Иә, өздеріңізбен бөлісе отырыңыздар, таныстарыңызбен тіркеліңіздер, комментарий қалдырыңыздар. Біз осы заңсыздыққа басқа полиция қызметкерлері түсіп қалмасын деген мақсатта шығарып жатырмыз. Және осындай заңсыздықтардан сақ болыңыздар деген мақсатта бюрократиялық пен сыбайластыққа қарсы күрес мақсатында шығарып жатырған видеоларымыз. 100% бұйрықта келеді. Кідіртпей хаттама толтыруға. Және жеке басты анықтауға планшет беріледі деп 105-ші бұйрықта келеді да. Түсінесіз ба? Оны видеосъемка, болмаса телефон қолдану, болмаса жаңағы WhatsApp қолдану деп болмайды дегенде жоқ көрсетілмеген. Ол болмайды дегенде көрсетілмеген. Болады деген нәрсе көрсетілді. Болмайды деген көрсетілмеген. А, сіздің бастықтарыңыз солай айтты ма? Болмайды деген көрсетілмеген. Бастықтарым солай айтты емес. Мен өзімнің оқыған, болмайды деген көрсетілмеген. Иә. Жеке ойым емес, заң талабымен. Осы жерде осылай келдіңіздер, ха? Болды ғой. Алдыңыз ба өзіңіз жауабыңызды? Иә, значит, сіздер заңсыз әрекет істей бересіздер. Ана қаруды ше, қаруды атпа деп берген жоқ қой, атасыңыздыр. Мына жерде 4 адам тұрмыз ғой. Атасыңыз. Кімді атасылайын? Төртеміз. Не себепті? Себеп атпа деп берілген жоқ қой қару. Дұрыс па? Тура сіз сол сияқты айтып отырсыз ғой сіз. Сіз тыңдаңыз, 61-ші бапты жақсылап оқыңыз, содан айтасыз қалай жазылған. Қандай жағдайда атылады? Қайсы 61-ші бап? 61-ші бапты оқыңыз деймін, қару туралы белгіні. Соны оқып алыңыз. Ол қайсы? Бұйрық па, заң ба? Заң. Или не ма? Ішкі істер министрлігінің заңда жазылған, конституцияда жазылған 61-ші бапта көрсетілген. А, конституцияның 61-ші бабында жазылған ба? Қай уақытта атуға болады, қай уақытта атуға болмайды? А, қаруды пайдалану тәртібі ма? Иә, ат деген жоқ ол жерде. Ата сал деген әңгіме жоқ. Ол жерде бір тәртібі бар. Иә, енді дұрыс қара. Құрметті оқырмандар, біздің Алихан бауырымыз сұрақ қойып жатыр полиция қызметкеріне. Онда полициямен жаңағы пистолеттен бәрімізді атып тастай берсеңізші дейді. Ол айтады, жоқ дейді, ол пистолет жайлы дейді, 61-ші бапта жазылған дейді. Алихан айтады, ненің 61-ші бабында дейді. Күлім кеп отыр да. Ол айтады, конституцияның 61-ші бабында дейді. Қараңыздар, бір нәрсе айтып өте кетейік. Полиция қызметкерлері конституцияны жатқа білу керек. Жатқа білу керек. Бұл біздің ата заңымыз. Ол ата заңымыздың ішінде сіз бен біздің құқықтарымыз жазылған. Толықтай біздің азаматтық құқықтарымыз соның ішінде жазылған. Енді өзі мынандай арық-парық жаңағы заңымыз, соны біліп алу керек. Енді соны шатасып жатырған, шатасып айта алмай жатырған полиция қызметкері басқа заңдарды қалайша біліп жүр? Сіздердің ойыңызша, сіздерге ой туындай ма осындай? Не деп ойлайсыздар? Бұл сонда қандай аттестациядан өтті, қалай экзаменнен, қалай емтихан тапсырып өтті деп ойлайсыздар? Конституцияны жаттап алуға міндет болған полиция қызметкеріміз ғой, біздің құқығымызды қорғайтын. Ал құрметті оқырмандар, осындай полиция қызметкері біздің құқығымызды қорғауға сай ма, сай емес пе? Сіздер қалай ойлайсыздар? Конституцияны шатасып жатырған полиция қызметкерлері сай деп ойлайсыздар ма? Сіздерге сұрақ, сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. Инспектор, сіздер қызмет уақытында конституциямен жұмыс істейсіздер ме? Әрине. Қалай? Конституциямен жұмыс істейсіз ме? Әкімшілік құқық бұзушылық. Конституциямен жұмыс істейсіз. Кодексімен жұмыс істейміз. Не үшін конституцияны айтып отырсыз 61-ші бабын? Сіз енді сіз сіздер бұйрық батарейка бұл зарядты бар ғой, зарядшылығы түсінбей отырсың. Жоқ, Алеке, бұның ішінде батарейка ол түсіре бергеннен кетеді ғой, телефон батареясы. Сіз жарты жыл қолданасыз да видеоға түсіріп тұрсыз. Оған да басшы құрамда кінәлі да. Өзіңіз қолданудың бұйрығын білесіз ба? Екісін қолданыста ол жүр ол. Бұйрығын білесіз ба? Бұйрығын білесіз ба? Бұйрығын білемін. Айтыңызшы. Айтыңызшы. Ол менің жоғарғы органымның сұрағы. Білмейді қазір. Білемін, мен не себеп жауап беремін? Сіз мен қазір айтып мен. Қараңыз, Алеке, мен налог төлеу үшін налогты праведный білімді полицияға төлеп отырмын ба? Білейін да, әлде бір білімсіздерге төлеп отырмын ба? Білейік та.
Сол билим бизди билимди бизди кабылдаган өзүбүздүн жогорку комиссия бар, сол кабылдаган сол кишилер. Сол комиссиялардан алсаңыз болот, жарайбы? Биздин жогорку органдарга бизге сурак коёт, сонун жооп берет. Кайсы жерден колдонот? Комиссиянын комиссияга баратын болсоң, мен уже жооп берип айттым, мына кишиге жооп берим, баарын жооп берет. Комиссияга баратын болсоң, аныке. Подставить деп атыр бастыгымды? Мен подставить деп аткан жокмун бастыгымды. Мен сизге сөйлөгөн жокмун. Сизди бастык айтып атыр деп атыр деди. Сал сүйлөтүп болсоңуз, кайра карай барып сүйлөсөңүздөр болот. Катаңда илип кетип атыр да, илип кетип атыр. Бөлүп атыр. Кинен айтасың бул нерсе? Жол патрулдук полиция кызматкерлери биз үчүн кызмат истемейби? Ар бир кызмат. Мында жооп беришим жүрүстөр го. Дурус па, халыкка этене кызмат аткарыңдар деди. Енді атқарсаңыз маған. Мен атқарам. Асеке, мен атқарам бастықтың алдында жауап беремін осы сұрақтарға. Жарайды ма? Мен өзімізге берілетін комиссия кіреміз. Заңды 3 жылда бір өтейін. Сол жерде жауап береміз. Білем, мен өзімдікін білем. Бірақ ол мен сізге жауап беруге міндетті емеспін. Түсіндіңіз ғой? Машалла. Иә? Неге міндеттісіздер? Сіздер сонда тек хаттама толтыруға міндеттісіздер ме? Не үшін? Мен сол сұрақ. А, хаттама толтыру үшін. Жоқ. Жол қауіпсіздігін сақтау. Вот, міне, жол қауіпсіздігі. Сіздердің жұмыстарын қалай атқарып жатқанын көрсе бола ма? А? Сіздердің арттарыңыздан барсақ бола ма? А? Аға болады. Жұмысты қалай атқарып жүргеніңізді? Болады, болады. Сап бар десе мен көлеңіз. Сап бар. Я мына төбесінде тұр ғой. Төбесінде тұр ғой. Мына жанында тұр. Не істеп жатсың сен? Наезд жасап жатсың ба маған? А? Сіз наезд жасап отқан жоқпын мен. Сіз ондай деп айтпаңыз. Қалай наезд жасап отырсыз ба? Ескертуіңіз керек қой, сіз жүріп жатырмын. Мен жүріп жатырмын, көріп тұрсыз мен. Жұмысқа асығып барамын. Короче, көлігімді тартып алып кетпекші болды. Біз қандай мұстақ кетіп жатырмыз? Анамыз тоқып жіберіңіздерші. Полицияда. Саламатсыз ба? Саламат. Біз жаңа бір 102-ге звондаған едік, УЗБ жіберем деген еді. Мына трасса бар ғой, трасса Тараз айналма жол. Сол жерде бір полицияның үстіне шағым айту үшін олардың дежурный бағана и басты жауапты мамандарын шақырған болатынбыз. Енді полиция қашып баратыр, артынан қуып келе жатырмыз. Қалай әрі кетіп барасыз? Қазір, по-моему, Таразға кіріп келе жатыр бұлар. Аса мосттың үстінен өтіп жатырмыз Асаның. Алло. Бізге қандай да бір жәрдем бер. А? Жалғана сатыпсың. Жоқ, ол кезде Байзақ деген жерге түстік қой біз. Енді Байзақтан бері қарай қуып келе жатырмыз ғой артынан. Біз қалдырдық арыз, усыны бағанағы жалоба. Сообщение. Телефонды кім алып еді? Бір еркісі, білмеймін, ұмытып қалдым атын. Бізге түспеген. Иә. Енді сізге түспесе, сіз қабылдаңызшы өтініш менің айқай шуымды. Енді мен қазір сотрудник собственной безопасности. Бізге УЗБ жіберіңізші, УЗБ. Все хорошо, все. Так, я вам сейчас вот эти хай жерде. Менің номерім жазып алыңызшы, УЗБ звондасыңызшы срочно. Маған қатты қажет болып тұр. Мен айтам ол. 8705. Полицейский машинада 0481 Шкода. 0481 Шкода? Иә. Олар не істеді сізге? Олар маған қызмет көрсетпеді. Қашып баратыр енді. Қызметімді ала алмай жатырмын полиция қызметкерлерінен. Аха. Вообще халыққа жәрдем бермейтін полиция екен. Енді Алматыда Ата-Тараз тасжолының көпірінен өттіңіз. Өттік қазір Шымкентке қарай, Шымкентке қарай кетіп бара жатырмыз. Бағытымыз. Иә, бағытымыз, иә. Енді маған УЗБ звондай қойсыншы, иә, өтініш тезірек. Мынау қашып кетеді ғой қазір, сіз жазып отырам дегенше. Балқыбаев Асхат. Фамилияң кім? Балқыбаев. Хорошо, как сказать. Полиция Тараз, алло. Саламатсыз ба? Саламат. Мен бағана шағымданған едім бір полицейскийдің үстінен. Есімім Балқыбаев болады фамилиям. Бұйрық тастап едіңіз жүзетіге? Иә, иә. Енді сол Тараз қаласының ДВД-сына өзім келе жатырмын апке.
Ana hiç kim звондамағаннан кейін маған 102 тарапынан ешқандай жәрдем бермегеннен кейін өзі полиция шақырып келген жоқ па? Келмеді, еш кім келмеді, звондамады да телефон. Келді, келеді, қашан звондайды? Узбы шақырған ғой, Узбы управление сосын безопасности, өзіндік қауіс басқармасы. Жеке звондап бердіңіз, вообще фамилияңыз кім? Звондадық қой, 2 сағат болды ғой, қанша күтеміз енді? Фамилияңыз кім? Балқыбаев. Алқыбаев? Иә. Ода деген ба? 0484. Иә, иә, оны қазір айт. Кеп қалады қазір. Жо, біз енді Тараз қаласына кіріп келе жатырмыз. ДВД-ның адресін айтып жібересіз ба? Жоқ, сізге полиция. Өтініш, ДВД-ның адресін айтасыз ба? Мен Тараз қаласына кіріп қойдым деймін. Ана полицияны қуып жүрміз ғой артынан. 80. ДВД-ді қабылдамайды ғой сізді. Аха, 090? 80. 090 80 жақсы. 102'nin айтқан жеріне келдік. 90 көшесі 80. 90 80 де мектеп тұр. Мына жақта зертхана, емхана тұр. Қазір енді өзіміз іздейміз ДВД Тараз деп. 102. Айттың ғой басында. Көтпер енді жүріп кетпесе, брат. Қат, мүмкін айналып кеп қаламыз ғой, бір бөлек қалар. Тоқташ қолыңды шап. Тоқтат. Маргатет тоқтат.